Ресейдің Санкт-Петербург қаласында 3-ші Евразиялық әйелдер форумы өтіп жатыр. Оған 1000-ға жуық адам қатысты. Арасында парламентарийлер, билік пен халықаралық ұйым өкілдері, әскер әйелдер бар. Халықаралық алаңда Қазақстан гендерлік теңдікті қорғау бойынша тиімді тәжірибесін ұсынды. Елімізде әйелдер қауымы әр салада қызмет етіп жүр. Жалпы ішкі өнімнің шамамен 40% әскер әйелдер есебінен құралады. Шешім қабылдау жағынан да нәзік жанрлардың үлесі біршама артқан. Еліміздегі мемлекеттік қызметшілердің 60% әйелдер. Орта бизнесте 50%-дан асады әйелдердің мөлшері. Әрбір Қазақстандағы үш жұмыс орнының біреуі әйелдермен беріледі. Әйелдер тек қана жұмысшымен ғана емес, оның отбасына, оның әлеуметтік жағдайына қамқорлық жасап отырғандықтан жалпы әйелдердің экономикаға қосып отырған үлесін үлкен деп айтуға болады.